Құрама Штаттар қытайлық 33 фирма мен ұйымдарды экономикалық қара тізімге енгізбек. Вашингтон қытайлық компанияларға әскерге көмектесіп адамзатты жаппай қыратын қаруды жасауға және Қытайда саны жағынан аз мұсылмандарға зиянын тигізу үшін қол ғабыс қылуда деп күдіктеніп отыр. Бұл туралы ақштың сауда министрлігі өзінің веб-сайтында мәлімдеді. 7 компания мен 2 ұйым адам құқықтарын аяққа таптайтын қылмысқа барды деп күдіктелінген. Олар қытайлық компартиямен бірлесе отырып ұйғырлар мен өзге ұлтқа қатысты қылмыс жасаған. Қылмыстардың тізіміне репрессия, еңбекке заңсыз жұмылдыру мен барлау еніпті. Өзге 20-ға жуық компания мен коммерциялық ұйымды қытайлық әскер үшін қару мен өзге құруларды жасауға көмектескен үшін тізімге енгізбек. Олардың көбі жасанды интеллект пен адамның бейнесін тану арқылы жұмыс жасайды. Америкалық компаниялар қытайлық қара тізім келіккен компанияларына өздерінің тауарларын сата алмайды. Өндіріс ошақтары америкалық технология мен бөлшектерді де саудалай алмайды. Бұл үшін олар арнайы лицензия алулары шарт. Алайда сауда министрлігі тапсырыстан бас тарту үшін қажетті стандарттар жасақталып жатқандығын хабарлады. Яғни рұқсат алу оңайға соқпайды. Естеріңізге сала кетейік, өткен жылы ақштың сауда министрлігі Қытайдың қоғамдық қауіпсіздік бөлімі мен компанияларын қара тізімге енгізді. Олардың қатарында үздік стартаптар мен жасанды интеллект саласында жұмыс жасайтын компаниялар бар. Аталмыш компанияларды ұйғырға қарсы қылмысқа барды деп айыптауда. Жапондық астана қалыпты өмірге оралып жатыр. Премьер-министр Сидзо Абе толықтай елдің аумағынан төтенше жағдайды алып тастады. Төтенше жағдай елдің 5 префектурасында болған еді. Жапонияда эпидемия барысында COVID-19 кеселін 16 мың адамның жұқтырғаны белгілі болды. 830 науқас аурудан көз жұмыпты. Мен біраз қобалжып жүрмін. Эпидемияның екінші толқыны басталуы мүмкін. Сол себепті сақтық шараларын сақтау қажет. Мен бұрынғыдай сабаққа барып студенттік өмірімді жалғастырғым келеді. Елдің аумағында карантиннің алғашқы кезеңін алып тастау басталмақ. Кітапханалар, мұражайлар, спорттық кешендер ашылып, мейрамханалардың жұмыс жасау уақыты ұзармақ. Келесі кезеңде театрлар, кинотеатрлар мен сауда орталықтары өз жұмыстарын бастайды. Жапонияда өзге елдердегідей күшейтілген шектеулер болмады. Көбіне адамдар өздері қауіпсіздік шараларын сақтауға тырысты. Жапонияның үкіметі осы үрдіс эпидемиямен күресте ең сәтті шыққан ұтымды тәсіл екенін атап өтті. Бірақ елдің экономикасы қатты зардап шекті. Оны қолдау үшін АБ-ның әкімшілігі қолдаудың 2 пакетін даярлап, 1 триллион 800 миллиард доллардай қаражат бөлді. Премьер-министр қолдау елдің жалпы ішкі өнімінің 40%-ына пара-пар екендігін атап өтті. Қыруар қаржының басым көпшілігі бизнесті несиелендіруге, кәсіпкерлердің жалдау құны үшін субсидия беруге, медициналық мекемелер мен университеттерді қаржыландыруға жұмсалмақ. Нидерландық шушқа өгін дейтін фабрикада коронавирусы жұқтырған науқастардың саны 147-ге артты. Аталмыш өндіріс ошағы Германияның шекарасының қасында орналасқан Грунлу шаһарында таяу. 20 мамырда аталмыш зауыттың 45 қызметкері жұқпалы вирусты жұқтырған анықталды. Одан кейін жұмысшыларды карантинге жіберіп фабриканы жапқан еді. Енді жұқпалы вирусты жұқтырғандардың саны 300-ге артып отыр. Науқастардың 79-ы неміс, 68-і голландиялық азамат. Жалпы кәсіпорында 650 адам жұмыс жасайды. Өңірдің денсаулық сақтау қызметі індетті жұқтыру мүмкін деген жандарды іздеу үшін арнайы тексеріс бастады. Біздер өзге де ет зауыттарында тексеріс жүргіземіз дегенді білдіреді. Барлық қызметкерлер тест тапсырады. Соның нәтижесінде кейін осы секторда тексерісті жалғастыратын боламыз. Коронавирус инфекциясы мал соятын орындар мен көрші Германияның солтүстік батысында ет өнімдерін өндіретін нысандарда анықталған. Жалпы Нидерландыда 45 мың адам жұқпалы індетті жұқтырған, аурудың кесірінен 5800 науқас көз жұмыпты. Нидерландының ауыл шаруашылық министрлігі COVID-19 кеселі құндыздан адамға жұққан екінші дерегі тіркелгендігін хабарлады. Министр осы туралы елдің парламентіне хат жазғандығын айтады. Ол ұлттық денсаулық сақтау институтының мәліметіне мәлімдемесін қайталады. Яғни ол құндыз өсіретін шаруашылықтарда кеселдің таралу қаупі аз екендігін атап өтті. Нидерландының билігі 26 сәуірде елдің оңтүстігінде құндыз өсіретін ферманың бірінде жаңа коронавирус табылғанын хабарлады. Өткен аптада ауру жануардан адамға жұқпады белгілі болды. Үкімет осы жыртқыш жануарларды өсіретін шаруа қожалықтарында тексерісті бастады. А сейчас нету.
Солтүстік Осетиядағы Даргав ауылының тұрғындары карантин мен әлеуметтік ара қашықтық туралы жақсы білет. Осы өңірге оғымен ауырған науқастарды жіберген. Жүздеген жыл бұрын ауруханамен дәрі-дәрмек болмады. Жұқпалы індет адамзаттың көзін жойып жіберуі мүмкін. Сол себепті өлілердің қалаларынан науқастар қоныс аударған. Кейде науқас адамның барлық отбасы мүшелерін, балалар мен қарияларды бірге жіберетін болған. Көненің көзін тек Даргавстан ғана емес, көрші ауылдардан да көруге болады. Холера была. Безгек немесе ова болған кезде науқастар оқшауланған орындарға келіп сол жерде жан тапсыратын еді. Сол кезде медицина әлі дамы қоймаған еді, олар өзгелерге кеселді жұқтырмас үшін осындай қадамға баратын. Уйти вот на склеп. И там они умирали. Чтоб не заразить других. Науқастардың туыстары ағашта жасалған ыдыстар мен азаматтарға жейтін асын апарған. Науқастардың туыстары адам кеселден көз жұмғанша тамағын апарып берген. Егер адам тамақты алмаса, қайтыс болды деп саналған. Тек бір адам ғана осы нысаннан оралған. Ол ауруынан айығып өзінің туыстарымен қауышқан. Дыргавского некрополя из одного склепа только лишь один человек вернулся. Он как бы переболел сам по себе. И вышел оттуда и вернулся к своим родственникам. Это всего лишь один случай, который известен. Даргав орналасқан аймақта қола заманынан бері адамдар мекендеген. Бұл жерде көне ескерткіштер өте көп. Алматы қаласы мен үлкен Алматы көлінің арасындағы қашықтық 15 километрді құрайды. Алайда соңғы бірнеше апта бойы зерттеушілер мұнда ақбарыстар мен қабландарды байқауда. Бұл атақты көрікті жердің туристер үшін жабылып, аңдардың бостандықты сезінуімен байланысты болуы мүмкін. Конечно же, әрине қар барыстары үлкен Алматы көлінің аумағында мекен етеді, алайда адамдарға, жолдарға, адам мекен ететін баспаналарға жақындаған емес. Ғалымдар жұртқыш мұсықтар мекен ететін жерлерден бөлек олардың келуі мүмкін жерлерге де фотоқақпандар орналастыруда. Бір фотокамера көл маңында тұр. Біз қар барысын үш рет келгенін белгіледік. Екі мәрте ұрғашы балалармен өтсе, бір рет еркек аң өтті. Әлем бойынша 10,000-нан кем қар барыстары қалды деп саналады. Қазақстанда олардың саны небәрі 150. Ғалымдар бұл жұртқыштарды қалау маңында бақылаймыз деп ойламапты. Біз үшін табиғат қорғаушы қауым үшін бұл жағдайды жақсы даққа өзгертуге, урбанизация жануарлар әлемінің мұқтаждықтарын қарастыратын секілді экожүйелік шешімдер қабылдауға мүмкіндік. Процесс урбанизации учитывает интересы животного мира, интересы снежного барса ради сохранения вот этих вот уникальных экосистем. Қар барыстары орталық және оңтүстік Азия таулы жерлерін мекендейді. Қызыл кітапқа енгізілген. Бұл жұртқыштар адамдарға сирек шабуылдайды. Солтүстік және оңтүстік Үндістанға шегірткелердің шабуылы басталды. Ауыл шаруашылық өнімдері зардап шегуде. Зиянкес жәндіктердің топтары Уттар Прадеш, Мадхья Прадеш пен Раджастхан штаттарында көп шоғырланған. Орталық Үндістандағы Мансур ауданында тиісті шаралар қолданылмақшы. Бұл ұзындығы 5 шақырым учаске болатын. Үндістан үкіметіндегі шегірткемен күрес бөлімі ғалымдары, ауыл шаруашылық мамандары, сонымен қатар полиция мен өзге қызметтер күні кеше ғана фермаларда оқу шараларын өткізді. Аумақтың 60% пестицидтер себілді. Шегіртке ауыл шаруашылығы үшін көп зиян келтіруші жәндік саналады. Оның тез көбейіп күніне 150 шақырым қашықтықты бағындыратыны белгілі. Шегіртке қоректенетін өсімдіктің дәмін тартқан жануарларда зәрее болуы мүмкін. Мәселе шегірткелер ауыл шаруашылық өнімдеріне отырып өнім жапырақтарын жейтінінде, нәтижесінде бұл жануарларға залал келтіреді. Шығыс Африкада, оңтүстік Азияда және таяу шығыста шегірткелер шабуылы жиі болып тұрады. Алайда соңғы уақытта климат жағдайларының өзгеруіне байланысты олардың топтары тым көбейіп кеткен.
Түркиядағы Картепе қаласындағы азық-түлік дүкендерінде тауарларға арналған сөмкелерде залалсыздандыратын құрылғылар пайда болды. Оны жергілікті стартап ойлап тауыпты. Дүкеннен шығарда біз пакеттерімізді осы құрылғыдан өткіземіз. Бұл өте оңай. Бірнеше секундтан соң сөмке мен оның ішіндегі азық-түлік залалсыздандырылады. Сондықтан еш алаңдамай ақ тауарларыңызды көлікке салып үйге апаруларыңызға болады. Сатып алушылары жаңашылдықты қуана қарсы алды. Бұл сенімді құрылғы. Бұрын барлық сатып алған тауарларымызды дезинфекциялайтынбыз. Қазір барлығы оңтайланды. Бірден сатып алған тауарларымызды қолдануға болады. Артық уақыт жұмсамайсыз. Стартап сонымен қатар спорттық стадион, сауда орталықтары, әуежайлар мен қонақүйлер секілді қоғамдық орындарға залалсыздандыратын аппараттар қондыруды жоспарлауда. Мына роботтандырылған қол Максим деп аталады. Бұрын ол автокөліктерді жинайтын, қазіргі таңда оның жаңа рөлі пайда болды. Ол ежелгі орыс өрнектерін қайта қалпына келтіруде. Аталмыш қол 6 фломастермен қаруланды. Оларға үздіксіз сия келіп тұрады. Идея авторы мәскеулік Мария Лалейт. Ол 7000 өрнек енгізілген орнамика цифрлық мұрағатты ойлап тапты. Ақпарат 11-ші ғасыр мен өнердің 200 техникасы мен стилін қамтиды. Возникла фигура робота, потому что мы подумали. Біз қолымызда ескі өрнектер бар. Заманауи қоғамды олар жайлы ойландыруымыз қажет деп ойладық. Бізге қандай аспап қажет болды? Жаңа заманауи құрылғы қажет екендігі бірден белгілі болды. Робот өрнектерді көшіріп қана қоймайды, әрқайсысы стартап қозғалысының белгілі бір кестесіне аударылады. Марияның сөзінше бұл жұмысқа көркемділік береді. То, что делает наш робот, это не принтер, да? Роботтың жасап жатқандығы принтер жұмысына тең емес. Принтерде мінсіз сурет болар еді, ал робот қателесуі мүмкін, робот шаршап қалуы да мүмкін. Бұл бізге ұнайды. Мұнда творчество белгісі бар. Суть творческого акта. Инженерлер роботты басқаша бағдарлау үшін бірнеше сағат жұмсаған. Это промышленный робот, сварщик. Бұл автокөлік зауытының өндірістік роботы. Қазір ол суретшіге, яғни арт нысан айналды. Переквалифицировался из промышленного такого стойкого бойца в арт, в художника, в арт-объект. Максим роботын онлайн режимде трансляциялайды. Бастапқыда көрмені физикалық түрде ашу жоспарланған еді, алайда коронавирус пандемиясы өз түзетулерін енгізді. Ведется прямая трансляция и... Тікелей трансляция жүргізілуде. Карантин аясында бұл осы үрдістің бөлшегі болудың жалғыз амалы. Максимнің барлық жұмыстары онлайн галереяға жіберіледі.